Розаны ән әлеміне алып келген белгілі дирижер, ән өңдеуші Тасқын Оқаф болатын. Сонау Абайдың елінен, Семейдің жерінен Розаны сол кездегі астанамыз Алматыға алдырып, гүлдердің қатарына бірақ шығарды. Бабы мен бағы келіскен Роза Тасқынның сенімін ақтап, гүлдердің гүліне, ән өнерінің жұлдызына айналды. Встреча с Таскеном Акаповым определила судьбу певицы. Этот человек стал для нее мудрым учителем, верным другом, любящим мужем, заботливым отцом ее детей. За каждый свой успех она благодарила его, профессионала, вложившего в певицу весь свой огромный талант. Именно тогда, работая в Гульдере с Таскеном, Роза Рымбаева научилась тонко чувствовать, какая песня ложится на ее голос, какая созвучна ее душе. Именно тогда в ее репертуаре появились песни, которые по сей день слушатели просят исполнить чуть ли не на каждом ее концерте. Гүлдерден кейін Роза Рымбаева мен Тасқын Оқапов Алталашқа атты мәлім арай ансамблін құрды. Жалпақ елдің жанын жаулаған көрерменнің көңілінен шыққан арай ансамблінен кейін А-студия тобы бөлініп шықты. Ну, я думаю, что наш экскурс в прошлое лучше всего продолжить с помощью песен, которые пела Роза Рымбаева на заре своей музыкальной карьеры.